Хабарымызды жалғастырамыз. Алматының барахолкасында саудагерлер наразылық білдірді. Арлан базарында жұмыс істейтін олар базар басшылығының ескертуді тым қысқа уақытта айтқандарына наразы. Қожайындар ескі базарды сүріп орнына басқасын салмақшы екен. Ал саудагерлер енді ғана жұмысы жүрген мекенді тастап кеткісі келмей отыр. Базардағылардың базынасын Бауыржан Жақсымбет тыңдап келді. Бірнеше жыл бұрын өртке оранған базарлардың саудагерлері Арлан маңына орныққаннан 5 жылға жуық уақыт өткен. Несиеге 9000 доллардан бастап контейнерлер сатып алған кәсіпкерлер сауданың соңғы 2 жылда ғана жақсы жүре бастағандығын айтып отыр. Алайда заманауи сауда орнын ашуды жоспарлаған базар әкімшілігі 1 сәуірден бастап 3 қатардың кәсіпкерлеріне басқа орынға ауысуларын ескертіпті. Бірақ жаңа мекенге тұтынушылар бас сұқпайды дейді саудагерлер. Жаңа орын берді, бірақ ана Арланның артынан беріп тұр. Ол Арланның артынан бізге сауда болмайды, ой, адам жүрмейді. Ояқ бос боп жатыр. Негізі бұл халықтың талабы бізге 1 жыл уақыт берсін. Баратын жеріміз жоқ. Әкімшілік келді, әкім халықпен жақын болу керек. Әкім теріс бұрылып кетті. Сондықтан халыққа уақыт беру керек 1 жыл. Ешкім мынау жаңа дәуірге заманы неге үйге қарсы отқан жоқ. Уақыт берсін, көшеміз. Қолына құжаттарын ұстағандар бір жыл уақыт берілсе басқа орын тауып тауарларын орнықтыруға мүмкін екен. Ал базар әкімшілігі саудагерлерді ешқайда қуып жатпағандығын айтуды. Уақытша орын беріп, кейін жаңа сауда орталығына орналастыру жоспарларында бар. 300 метр жерге кейін шегінгеннен саудагерлердің жұмысы тоқтап қалады деген сөз емес дейді. Біздің әкімшіліктен шыққандай бір немене емес, бұл көрсетіп жатқан бірден келеріміз бізге қойылған талап мақсаттарға байланысты біз жұмысты алға іске арттыруымыз керек. Заманауи, яғни 21-ші ғасырға сай қып, арт жағы жүрмей тұрған шыққандай сауда деген жоқ, сауда жүріп жатыр. Арлан 2 деген базарымыз өз жерде де сауда жақсы жүріп жатыр. Бұндай шарт саудагерлерді қанағаттандырып отырған жоқ. Себебі базардың құрылысы 2020 жылы басталуы керек болған. Арқаны кеңге салған кәсіпкерлер енді не істерлерін білмейді ал. Бауыржан Жақсымбет, Ержан Еркінбек, КТК, Алматы.